Шығыс Қазақстанда жалған вакцина паспортын жасаған екі медицина қызметкермен үш делдал ұсталды. Олар қолдан жасалған құжатты 20 мың теңгеден сатқан. Айтуларынша жалған паспортты 20 шақты адамға жасап берген. Алайда тәртіп сақшылары заңбұзушылық дерегі әлдеқайда көп болуы мүмкін дейді. Қазір сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазіргі уақытта тергеу амалдар жүргізілуде. Осындай жалған және заңсыз жолмен алынған вакцина паспорттарына барлық азаматтар анықталып, олардан жауап алынатын болады.